Hello, dear student. How are you today? Let's start our lesson. Open your book, page 86. Let's start from exercise 1. There is one question and you should answer for this question. Then I have done exercise number 1, 4, and 5. Unfortunately, I haven't exercise 2. I haven't done because I haven't audio recorder. Окей. Сәлем, құрметті оқушы. Бірінші тапсырмадан бастайық. Бізде бірінші тапсырмада сұрақ бар. Сол сұраққа жауап бердім мен. Yes, I do. Иә, мен барамын. I like running and boxing events. Маған жүгірген және бокс шаралары көрген ұнайды, иә? Every year our school organize running, playing basketball, volleyball, football competitions. Әр жыл сайын біздің мектеп жүгірісті ұйымдастырады, баскетбол, волейбол, футбол жарыстарын ұйымдастырып тұрады. Осы жауап төртінші тапсырма. Менде аудио болмағандықтан осы төртінші тапсырманы орындадым. A skirt, бұл юбка. A tracksuit, спортивка. Trousers, шалбар. A hoodie, капюшоны бар толстовка. A sweatshirt, толстовка бұл жай, капюшоны жоқ. Jeans, джинсы. A cap, кепка. Socks, шылық. A t-shirt, футболка. Boots, ботинка. A jacket, куртка. Shorts, шорты. Жанында әріптері тұр. Осы әріптерге қарап сәйкестендіріп алыңдар. Бұл сөздерді міндетті түрде жаттап алыңдар. Өте жиі кездесетін сөздер. Келесі 5-ші тапсырма. What are you wearing now? Сен қазір не киіп отырсың дейді. I am wearing a white blouse and a blue skirt. Жаңағы жаттаған сөздерінде қолдануға болады. Немесе өздерін не киіп тұрсыңдар, сол киімді айтсаңдар болады. Мен былай жаздым. Мен қазір ақ блузка және де көк юбка киіп тұрмын. Бұл қыз балаларға. Ал ұл балалар айтса болады white shirt, shirt ұлдардікі, and the blue trousers деп айтсаңдар да болады. What clothes do you wear for your favorite sport? Сен өзің сүйікті спортына қандай киім киесің? I wear my favorite tracksuit and a cap. Мен өзімнің сүйікті спортивкамды және кепкамды киемін. What did you wear yesterday? Ал сен кеше не кидің? I wore my white cap, a hoodie and a blue jeans. Мен өзімнің ақ кепкамды және де капюшоны бар толстовкамды және көк джинсымды кидім. Бұл сөйлемдерге қарап біз нені түсінеміз? Бірінші сұрақта continuous беріліп тұр. Continuous не киіп тұрсың дәл қазіргі моментте. Екінші сұрақта simple жай ғана қарапайым сөйлем. Үшінші сұрақта past simple өткен шақ. Didпен жасалынады. Сондықтан wear деген сөз үш сөйлемде үш түрлі қолданып тұр. Бірінші сөйлемде I am wearing болады. Continuous дәл қазіргі моментте киіп тұрмын. Келесі екінші сөйлемде wear киемін күнде или кей кезде осыларды киемін деген секілді болады. Ал үшінші сөйлемде wore. Өйткені бұл кидім өткен шақ. Бұл бұрыс етістік болып табылады. Осымен сабақ аяқталды. Қош сау болыңдар.